Таң яхшы болсын республика, үйіңізге танышлық. Балы қараушылар. Бүгін біздің студияда қонақта республикамыздың Ноғай спорайының орталығы Еркін Шақар поселогында әрекетлейтін МФЦ орталығының басшысы Джамиля Рамазановна Шахмирзова, МСОС орталықтың алдыршы құлықшыларының бірісі Нателла Николаевна Бабайназарова. Хош келдіңіз. Яхшылық көріңіз. Сау болыңыз. Бүгінгі телеберуімізді бағысламас сүйеміз Ноғай районының МФЦ орталығының күнделік әрекетіне. Міне айтып отырсаңыз екен, қайсы жылдарда Ноғай районында МФЦ орталығы түзілді? Ең алдымен неше адам болып құлық өтіп бастадыңызды? Біздің районда, біздің орталық түзілген 2014 жылда. Ең басында қиын еді, басылағамыз 5-6 адаммен, штатымызда 14 адам болмай керек еді, ама яңғы орталық, көп адамлар білмейді таныды зат екен. Соның үшін адамдарды, ару специалистлерді алмаға біраз қиын еді. Ең басында біз өзіміз специалист болақ адамдар, кандидаттар өзілері келіп, Росреестрға, басқа органларға келіп, өзілері үйреніп, оқып, бар затқа да манесіне шығып, язып, оннан соң тестированияда озып, сөйтіп алынғанлар. А оннан артында еңіл болып басылаған, неге десең, яңы специалистлер келсе, бізде ететан специалистлер өзілері үйрете танеділер. Өзілер көрсете танеділер, орысша айтсаң, наставничествадай болып, сөйтіп ақырын-ақырын үйренгенлер. Йол көрсеткенлер. Йол көрсеткенлер. Ешкір Аллахқа специалистлеріміз айттықым келеді, ару біледілер құлықларын, бар затты манесіне шығып та біледілер, білмегенлерін жоғары органлардан сұрап, басқалардан біліп, тешкеріп, білмеге шалысадылар. Міне бүгінгі күнде орталықтан неше адам құлық өтеді саулайы? Бүгінгі күнде 13 адам құлық өтеді бізде, бар-бар штатпан. Ама специалистлер 5-6 боламыз. Міне бір специалистіміздің ару құлық өтетаған, өзінің құлығын білетаған, білмеге шалысатаған специалистлердің бірісі, міне Нателла Николаевна Бабайназарова. Аңламды, сау болыңыз айтқаныңызға толысынша. Енді айтсаңыз екен, сосы орталықта көплігін өкіметлік муниципал бұйымларын толтырасыз. Сөйткен заманда міне 10 елға еуқ заман ішінде, сіздің бажарған құлықларын, тамамларын соға келіп, санларымен қайғадыр деп айтпа боласты, бажарылған істілерді? Айтқым келеді, біз ең басында, 14-ші елда ашылған заманда, бізде аз еді боршыларымыз. Кенімде, біраз бұғын заманда, 30-50 бұғында, мен бек сүйінгенім, біз 50 адамға ярдамластық деп. Оннан озып, елден елға, мұнға қосылды, 2000, 3000, әне сүйті-сүйті бізде көп бола береді бұл бұйымылар, бас түрлі-түрлі органлардан. И барған-барған сайын көп болса, сонаға өзімізді сүйінеміз, біз нағадыр дейтіп білеміз, науын етеміз, науын етеміз деп, манесіне шығатанына сүйініп барамыз өзіміз. Білмеймен адамдарға ярайым, ярамайым бізім ететан құлығымыз, арвыр адам өзінің боршыман келеді, өзінің бұйымыман әм арвыр адам арумен де келеді, яманыман да келеді. Міне специалист болып құлық өтпеге, үшін айтсаң, бек қиын болады. Специалист қайтып, қайды адамлермен арвыр адамдың көңілей не еттік үшін қайтып құлық өтетан, Нателла Николаевна айттып өзіяқ. Әші, көп адамлар келеді бізге. Әсілі адамларда, яс адамларда, әсөбіне балларда сөй 14 ясында паспортта амаға әкеледер, аңламайдылар. Зата кенді, зата етейінді аңлатамыз, үйретеміз. Анаған қалқыларды әкеліп, сөйіз дават етеділер. Сүйініп паспортларымды аладылар. Егерді, үйді, ода көп шақарда, Нагайский районда да осын, көп адамлар келедер. Ерді афармет әтпеге, үйді афармет әтпеге. Сауайнан да кәрлейміз, помағайым, чем можым.
Аңламлы. Бір тәл таппаға шалысасыз. Ашы, ары бір бұйымман кен адам дүрегіне Джамиля Рамазанын айтқандай, тиісілі ашқышты тауып, ел тауып, сіз түйін емағын шешіп, оның ярдамасып ерес. Міне, біз яңларда сізді де болған заманда көрдік, ол затты со күнделікте сіңізді. Міне, Хайырбек Катаганов, Адыгы Хабыл ауылынан, Зауап МК 44-дан кен келді. Икон разылық банкетті сіздің еткен бұйымыңызға. Енді сорама сүйетаным. Міне, со бұйымлар ақында айтсаңыз екен ашықлап. Міне, балалар туған заманда оларға, балаларға төленетін ақша аяғынан қайдан білеміз, мағлұматлар түзетер, қағытларды. Қағытларды. Қайдан көлік айдау үшін, автомашин айдау үшін праваларының болжалы озған заманда он етес, қайдан білейім, үйлер сатып аладылар, ерлер сатып аладылар. Оннан да басқа қайдай бұйымлар тұтырасызды? Баға паспортларды етілінеді бізде. Оннан басқа, міне, құлыққа шығы атырсаңыз, сөйлі судимасты жоқ екен, со қағытта керек болады. И сон үшінде бізге келеділер. Көплер госуслуги етпей келеділер. Сөз аулай услугалар электронный да бар. Онда ярсын адамлар аңламайдылар. Келіп бізде енді сонды услуга да бар, что біз госуслугиден еткен адам услугады бізден береміз. А міне сізде официалы сайтта да бар болар. Қайдай бұйымлар бітіретаныңызды. Оннан да түсетанлары көп болар арзелер адамлардан. Бізде официальный сайт бар, республикадың сайты бар. Онда бізімде бөлігіміз бар. Оннан басқа сөйлігі яшауда социалық төрел білдір. Ашы сонда да бізге керек, халыққа керек сорауларға яуап береміз. О, ВКонтакте МФЦ Ногайского района деп. И телеграм-канал бар бізде МФЦ Ногайского района. Онда да көп сораулар береділер, орға да қолымыздан келгенше толы яуап бермей шалысамыз біз. Міне, біз көрдік, сізде терминалдар да бар. Біз біліп, адам банкларға, түрлі ауылларға, қалаға бармай, сол терминалдар арқасында сол жерде келген жерінде орталықта төлемей болады, сол ма, үкіметтік пошталарын? ЗАГС услугаларда көп береді адамдарды бізге. Повторный қағыттамаға соны реквизиттермен келіп бізде төлейділер. Өзімізде де Сбербанктың терминалы да бар, компьютермен төлейміз онда. Ондай да бар. Екі түрлі бар. Ашы бізге келсе адамдар сөз үшін ең басында құлғыт басыланда бізде реквизитлеріміз жоқ еді, терминалды орналастырға шейін басында қиын еді. Сол үшін Адыхабыл районының банкына баратан еділер төлемеге. Сөйлі келселер, сонерде карточкаман терминалда да, екішке терминалда да госпошлина төліп болады. Адамдарға еш біряққа варма керек ту, келділер бізде бүйімін шештілер, бар затты еттілер, икет еділер. Турасын айтқан заманда қысқасынан, егер адам екі жерде істейтін болса бүгінгінде, қиынақ, аляқ үшін, ару қиынақ, әйеліне ажетсілеу үшін, қайдам заманы болмайды болжалынды етпеге өз бұйымын дейі. Сізге орталыққа кейін адам, әр қайсысы да бірек күн үшінде, санаулы күндер үшінде өз бұйымларын бітірме болады. Аше, ну, каждый несім. Арвыр адам, арвыр бүйімдің өзінің заманы бар. Айтып озғаман онадан алдында. Арвыр сөз үшін паспорт аляқ үшін бір заман, басқа қағыт аляқ үшін бір заман, праваға. Ну, например, МВД услугалары паспорт болса 5 күн. Прописка. Прописка болса 5 күн. Росреестрдікі каждый услугасы онда көп орда, потому что онда ерткі, үйткі, каждый, онда почти около 100 услуг. Соны төлемеге, нетпеге, өзінде заманда бар, өзінің госпошлинасы да бар. Сонымен 3 күн бар, 5 күн бар, 12 күн бар. Анаған, в основном, по своим, да, каждый өзінің регламентімен құлығы деді. Өз болжанына көрі. Ашы. Енді сора мәсіет таным, мұны ауыл муниципал түзілістілерімен қайдай әлде байланыслар түзілген сізді? Біз ауыл муниципал, біз өзімізде муниципал құлық, муниципал учреждение деп сайыламыз. Сонынан себеп барымызды администрациядың қолында құлығы етеміз. Администрация өзі ұйғынлайды. Девет пе керек, девет пе керек деп. Ама Икон халқы ауылында, Еркин юрт ауылында
Адель халк ауылында бізде емада віргере специалист шығып құлғы өтпеге болады. Көп адемлер бізге МФЦ-ға, кемеге қиын болатан болса, еркен шахарға сөз үшін. Со ауыларға шығып, бізім специалистлер құлғы өтпе боладылар. Ем адемлер сонда да варма болады. Бізде графигімізді де сайтта, официальный сайтта графикте бар. Қайсы специалистлер шығатан да, озатлар да бар. Сөз үшін социальный фондтың справкалар керек болса, басқа сондай кереклі затлар бар болса, специалист еверсе керек затты, информация электронна. Сол сәтлі 5 минут, 15 минуттың ішінде сол қағыт келеді электронна. Соны өзіміз шығарып береміз. Ауылларының главаларына тілегеміз. Сол затларды аңлатыңыз, біз мені надо ерде құлық өтеміз, келісінлер деп не десе, біраз қайтып айтайымды. Біз Ноғай муниципал районда құлық өтеміз. Біз еткен госпошлина, бізге келген госпошлинадың біргесегі бізім районға да келеді бюджетке. Сон үшін ар заманда да мен тілеймен бізім районның яшаушыларына, бізге келдіңіз деп. Мен аңлайман көплерге Адыхабль районға бармаға еңіл болады. Ама госпошлина бізге келсе, бізім районда қалады. Сол манемен де айтама мен, бізге келіңіз, бізде тотыряқпыз сол затларды, бар затты бізде де сөйтіп етілінеді. Тек районымызға да пайда болақ деп, сон үшін айтқым келеді. Амына 10 жылға жуық заман бойында орталықтың әрекетінде Ноғай муниципал район администрациясының бюджетін қайғадыр санда толтырғасызды? Мен сөйлі деп айталақ тұман, неге десең, алдын біз елдің соңында Беританик ол ғаварды, нағадыр-нағадыр сөйлі. Санларман. Аше санман. Бүгінгі күнде сөйлі әнтте бізде сайылған ек, неге десең, Росреестрдің госпошлиналары басқа болады. Ор бары шөтпан бізге өзілері келеді. И соңнан соң саулайында сайып, онсың береміз біз. Ол қаварды. Енді міне Жамиле Рамазанын айтсаңыз екен, сіздің орталықтың өктемілері міне біз алдымызда тұрған Наталья Николаевна. Оның да басқа міне сіз айтып өзіңіз, бағаны сөзіміздің басында яс адамларыңыз ақында. Тек нөлдерді де Диана Темирова сауғаланды сізді мен біліп. Міне со яс специалистеріңіз ақында да айтсаңыз екен. Олар құлыққа ынтылыстықларын көрсетеділер ме? Мен айталақ тұман, бізде яман специалистлер құлық өтеді деп. Неге десең, халықпан құлық өтпей бек қиын. Арвар адем біреу ұрсыспа келеді. Міне ертең болады сондай адемлер, ертеңте тұрады, зат етеймді, өзімдің ішімде қайнағанын, қайда барайым, қой МФЦ барайым, сонда ұрсысайын деп, сөйтіп келеді аналарда болады өкінішке. Ондай адемлермен бек қиын болады құлық өтпе. А болады адемлер келеді, аңылата алмайды зат. Зат керегін өзі де аңыламайды. Бір жерде айтқанлар саған науын өтпе керек деп. И білмейді. Соны тешкеріп, сонаға сабыр болып, құлық өтпеге шалысады специалистлер. Сон үшін мен айталақ тұмын, яман специалистлер құлық өтеді бізде деп. Нау ару, нау яман деп. Сөз үшін ең басынан басылып, құлық өтеді таңлардың бірісілері болады. Прохорова Альбина, Диана Темирова. Оннан соң келгендер Зарема Каракаева. О да шалысып құлық өтеді, о бек бауырмалы, яныплі, біраз бір өтірік бір зат етте қалғылып отырса, мен айталақ тұман өтірік етеді деп. Бір зат өзіне ярамаса, күйголекленіп, еламаға етіп, мен науын деветкім келеді деп сүйтеді. Оннан соң келгендер, міне, Нателла Бабайназарова, Арслан Канглиев, Баймурзов Рамазан, ор специалистлер барысы де халықпан құлғы өтеді аналар. Біреу бір зат аңламаса, біреу бір зат айталмаса, басқасы қосылып, со бірге шалысып, бірге ярдамласып, адемдің келген адемдің көңіліне етпе шалысадылар. Біреу біраз бақырып кеседі деп, ашы біраз тұнсалып, оны қойыңыз үйтіп, омайтаған. Бір кішкей әйелдей болып тұрамыз, ашы. Қауай бір коллективіміз, татым болып тұрамыз, бір-бірімізге қосылып, нетіп, матетіп, спакайват етіп. Мәне сөз үшін мен айтқым келеді деп біре ойланады, кімді организацияда ең
керекли адам сөз үшін, директор, бухгалтер, специалист. Мен айталяк туман нау кетсе, көрнікту он қолығы, он орны, йоғы білінікту деп айталяк туман сөз үшін. Мене бізде курьер болып қолығы теді, Мұрат Наптугов, неше бір ел о қолығы теді, көп елар қолығы теді. Мен білемен, ол йоқ боса, аяқсыз ғандай боламыз. Не десең, о қағытларды басқа органға акетпеге керек. Орды еткермей керек, азыр қағытларды бізге әкемей керек. Арвыр заттың өз заманы болады деп айтып озынты, неге десең, біраз кешіксе адемлер өзілері тел соғып. Елбетті қалқыман қылғыт пе еңіл қылықты ол, еңіл үсті ол. Кенем өзінде де сіз икон манелі эмпайдалы қылықты бажарас, аперім сіздің әрекетіңізге. Енді міне қайдай сағынулар етер едіңіз? Біздің есігіміз ашық барысыне де, сегізден бесеуге шейін, алтауға ярым кірге шейін. Біз үйлөді де яппаймыз. Неге десең, көп адамдар үйлі заманында, өзінде үйліге шыққан заманда борышын толтырғысы келеді. Сол заманда да бізге шауып келіп, етік берік қағытларыңызды беріп кетпе боласыз. Сон үшін, міне, қолымыздан кейінше сізге ярдамас баш алысамыз. Бізде бар сонды адемлер, келеділер, міне на специалистке келемен деп, міне на кесем, менің бар воршымды тотырады на адем деп, сондайлар да бар. Үйренген специалистке? Үйренгенлер, аше бір тіл тапқанлар, бар сонды яшаушылар, келеділер, мен құры сізге келікпен деп, бізім МФЦ-ге келетанлар да бар. Мен затқа тағда сүйінемен басқа Адыхабльский районнан, Эрсаконнан, Старокувинкадан, сондан Кошқабілден бізге келетанлар бар. Оны да сүйінемен, затқа сүйінемен, бізге келінен соң, бізде ор яшауының қайдам өзіне керек манелі сорауларын шешкенлер деп, соны да сүйінеміз. Енді болса сыйлы телеқараушылар, мен сізді шақырамын. Ноғай районының МФЦ орталығының күнделігі ақында еткен бізім репортажымызды қарамаға. МФЦ Ноғай муниципал районының орталығы Еркеншахар поселогының Некрасов атлы орамындағы екі шарлақлы меканда орынласқан. Сосы көп функционалы орталығында көплігін өкіметлік муниципал бұйымларын бітіреділер. Районның яшаушылары орталықты түрлі бұйымларымен йоқлайды. Әрбір келген адамды орталықтың құлықшылары елі шырайларымен йолығып, түрлі сұрауларын шешуге әр яқлы ярдама асадылар. Өз құлықларын әндіруде орталықтың специалистері елбетті бас есті сапатлыққа етеділер. Егер сөйлігі заманда адамдар бірнеше құлықларда істілеп, өз бұйымларын бажармаға заман таппасалар, орталықта олардына келген мағлұматларын кеплестіріп, бәленше түрлі сұрауларын бір-екі күннің ішінде шешіп жіберетілер. Соға көрі МФЦ орталығы Ямағаттың яшауында мәнелі орынды тұтады. МФЦ-де бүгінгі күнде бізде 5 орын болады, 5 универсальный деп айтсаң құлықшы. Универсальный дегенім, ор бары сұрауларды да біледі, адамдар келсе бар сұрауларды шешпеге шалысадылар. Неге десең, бізде бір жолмен барылмайды, бізде бар сұраулар, бар органдардың бұйымлары бізде бір жерде болады. Адам сөз үшін міне бала туды, бізге келсе, ең басынан свидетельствасынан басылап, ИНН, СНИЛС бар затын пропискасында несінде бізде етпе болады. Әлбетте құлықшы таппаға қиын болады. Не десең, бізге келсе, міне ең басынан басылап, бізім құлығы басылаған адамдар көп ауысқан. Не десең, біріншілей, біреу әйел түзіп кетеді, біреу басқа ерге көшеді. Біреу басқа құлықтавады. МФЦ өзінің күнделік әрекетін түрлі жөнелістер бойынша бардырады. Айтпаға үкіметлік органдарына керекті мағлұматларды ярастырып, санаулы күндердің ішінде яшаушыдың жүрегіне жетпей шалысадылар. Нателла Бабайназаровадай орталықта көп жылдардың бойында құлығы таныс специалистлердің армасы әрекетліктері арқалы яшаушылардың бұйымлары толысынша жоғары сапатлықта толтырылатылар. Табылғанда тоқталмай дегенше қайратлы етекші Джамила Шахмирзовадың шалысуымен Ноғай районының МФЦ орталығы өз әрекетін жоғары дәрежеде бардырады. Сол зат ақында орталықты йоқлаушылар да икон разылықпен бекітеділер. Мына Нагайский районда многофункциональный муниципальный центр ашылған. Сол ашылғаннан бері мен мында как частный гость болып келемін, көп
өзім құлықларыман. Әші, бек аккуратны, бек аңылатып нетіп қызлар құлық өтеді. Яслар да бар, қызлар да бар. Бек ару, нормально абиснет нетеділер. Бек помағат етеділер, білменіңді абиснет етеділер. Мен бір құлығымман кесем, мұна нағайыске, мұнаға функционалный центрге құлығым бітіріп кетемен. Әші, машала, сау осын қызлар, яслар, ару, помаға етіп, открыто объясняетіп, нетіп, помағат етеділер. Бек разыман, бек ару құлық өтеділер, әші, көтірі бір несі де нетпейділер, айтпаймыз, нетпейміз деп айтпайдылар, машала, қызлар, яслар, бек ару абисне етіп, нетіп, заманымыз жоқ, нетіп, көтірі қарамай, нетпей, берген немізге, вопросымызға, немізге ответ береділер, борышларын ару толтырадылар, машала, бек разыман, часто именно мына Ногайский мынаға функциональный центрге мында келемен, не десең, маған мында бек ярайды мына коллективпен құлық өтпеге. Адыхабілге бармы, именно мында келемен, мында бек мына коллективпен сплоченна құлықларым часто мында келеді ан мен, сон үшін часто мында келемен, и машала коллектив, яслар да болсын, қызлар да болсын, машала бек разыман. МФЦ орталығының құлықшыларының арымас қанығысылы әрекетлігі арқалы, дүртіміздің адемдерінің яшау сапатлығы арбатында өрленіп барар деп ойланамыз. Джамиля Рамазанына, Нателла Николаевна, сау оңыз бүгін бізім студия келіп, сөз сөйтіп бізім қараушыларға толысынша өзіңіздің әрекетіңіз ақында хабарлағаныңызға. Мен сізге алда құлықларыңызда бәрді етімсілерді ораймын. Сау болыңыз. Амен болса, сыйлы телеқараушылар, сіздің есіңізге яны бір салып озайым. Бүгін бізім студияда қонақта болды. Ноғай Мұспа районының орталығы Еркін Шақар поселогында әрекетлей таған МФЦ орталығының басшысы Джамиля Рамазанына Шахмирзова, сөз орталықтың алдышы специалистлерінің бірісі Нателла Николаевна Бабайназарова. Мен бүгін сізбен аманласамын. Яшылпан қалыңыз.